Сәлем достар, ең алдымен каналға жазылып лайк басып, колокольчикті басып кетулеріңізді сұраймын. Болмысыңызды қабылдаңыз. Хат жазған сол қызбен толық келісемін. Себебі өзім де дәл сондай жағдайды бастан өткіздім ғой. Ол кезде 7 жаста едім. Қиындық пен теңізге толы ауыр күндердің бірінде үйге келдім де айнаның алдында ұзақ отырдым. Жасөспірімдердің көпшілігі шаш үлгісінің сәтсіздігі мен бетіндегі безеуі үшін ұялады. Ал менің мәселем тіпті қиын. Аяқ-қолым жоқ. Мен ұсқынсызбын деп ойладым. Қайғырдым. Өзімді 5 минут бойы аяп отырдым. Бірақ содан соң ішкі дауысым: «Я, анаңның айтқаны бар емес пе? Саған жетіспейтін бірдеңе болса болар, бірақ бойыңда ізгілік сезімі одан да мол ғой» деді. Мен: «Олай болса соның бірнешеуін атап өтші. Өтінем. Ең болмаса біреуін тапшы, сол жеткілікті болады» деп ойладым. Өзіме қарап тұрып ақыры жақсы бір дүние тапқандай болдым. Көзім. Қыздар маған көзің әдемі деген болатын. Менде басқа ештеңе болмаса да көзім әдемі. Мұны ешкім өзгерте алмайды. Көзім ешқашан өзгермейді, оны ешкім тартып ала алмайды. Өзіңізді нашар сезінсеңіз, өзіңізге көңіліңіз толмаса, айнаның алдына келіп, бойыңыздан өзіңізге ұнайтын бір дүниені табыңыз. Талантыңыз ба, мінезіңіз бе, әйтеуір өзіңізді жақсы көруге мүмкіндік беретін қасиет болсын. Сол құндылығыңызға үлкен мән беріңіз. Құдайға алғыс айтыңыз. Есіңізде болсын, көркемдігіңіз бен құндылығыңыз сіздің ешкімге ұқсамайтын бірегей ерекшелігіңізден туындайды. Тым тұйық болмаңыз. Басқалардан еш артықшылығым жоқ деп ерте тұжырым жасамаңыз. Қиындықтың барлығы өзімді басқалармен салыстыра бастағанда туындайды. Басқа біреумен салыстыру болған жерде өзімізге деген көңіл толмаушылық міндетті түрде байқалады. Олардың көбі өзін ешкім жақсы көрмейді деп санағандықтан көңілсіз жүреді. Сондықтан оларға әрдайым: «Сені осы қалпыңда жақсы көремін. Мен үшін тамаша адамсың» деп қайталаудан жалықпаймын. Бұл басқаларға ұқсамайтын, ерекше кейіптегі адамның қарапайым ниеті. Оны жастар арасында, мектептерде сөз алғанда қайта айта беремін. Аузымнан шыққан сөз жиналғандардың жанды жеріне тиеді. Олардың реакциясы да өте ерекше болып жатады. Әдетте залда отырғандар күбірлей бастайды. Бұл күбір ақырындап шуға ұласады. Осы кезде мен төмен қарап жүзін жасырған қызды немесе қолымен бетін көлегейлеген бозбаланы көрдім. Содан соң залдағы барлығы дерлік эмоцияға ерік береді. Жасөспірімдердің көңілі босап, жүздерін тарам-тарам жас жуады. Құмыға жылаған дауыстар естіледі. Қыздар бірін-бірі құшақтайды. Жастардың көбі жүзін жасырып, залдан шығып кетіп жатады. Осындай реакцияны ең алғаш рет көргенде ештеңе түсінбеген едім. Не болып кетті? Жиналғандар сөзімді жүрегіне осыншалықты жақын қабылдады ма? Бұл сұрақтарға тыңдармандарым өздері жауап берді. Әңгімемді аяқтап, мінберден түскенде, жастар мен қарт кісілер жаныма жиналады. Бәрі мені құшақтап, сезімін білдіреді. Олардың тебіренісі менің өзіме де ерекше жан толқытар әсер сыйлайды. Кейде тіпті маған бір ауыз тіл қату үшін адамдар сағаттап кезекке тұрады. Мүмкін мен сүйкімді жігіт болғандықтан адамдар мені құшақтағысы келген болар. Мүлде олай емес. Олардың ішінде бұғып жатқан орасан зор екі күш бар еді. Ол риясыз махаббат және өзім бар болмысымен қабылдай білу қабілеті. Осы екі күшті оятқаным үшін алғыстар шексіз еді. Жоғарыда маған хат жазған қыз туралы айтып едім ғой. Ол өзін жақсы көре алмағандықтан өмірім аяқталды деп ойлайтын көптеген адамдардың бірі ғана.
жүрегіңіз ауырып, көңіліңізге қаяу түскен сәтте қиындықтан қашып құтылуға тырысып, айналаңызға берік қабырға тұрғызуға кірісесіз. Бірақ жүректі қабырғамен қоршай алмайсыз ғой. Егер өзіңізді бар болмысыңызбен жақсы көрсеңіз, адамдар да сізге жақындап жақсы көре бастайды. Өз-өзіңізді күлкіге айналдыра алатындай жақсы көріңіз. Достарымыз бен жақындарымыз күніне 100 мәрте әдемі, сүйкімді екенімізді, бар қиындықтың өтпелі екенін айтады. Бірақ сол сөзді естіген соң көп ұзамай-ақ ұмытып кетеміз. Мен де сондай едім. Ата-анам мені жұбату үшін жылы сөзін аямайтын. Бірақ олардың сөзіне қарағанда, көшедегі өзім қатарлас балалардікі маңыздырақ еді. Ал сол балалардың бірі мен туралы әлдеқайда жақсы пікір айта қалса, көңілім бірден көтеріліп сала беретін. Бір қыз маған сүйкімдісің деген кезде, бір ай бойы қиялым ғарышты шарлап жүрді. 13 жасымда мұрныма үлкен безеу шықты. Мынаны қараңызшы дедім анама. Бұл сұмдық қой. Тырнап тастап жүрме деді анашым. Тырнағаны несі деп ойладым. Тырнақ түгілі қолым бар ма еді менің. Мектепке өзімді әлемдегі ең ұсқынсыз адам ретінде сезініп бардым. Терезенің айнадай әйнегін шағылған түрімді көрген сайын басқа жаққа қашып тығылып қалғым келетін. Бәрі менің мұрныма қарайтындай сезілетін. Тиса қырылып кетеді ғой деп үміттенгенмін. Алайда 2 күннен соң одан сайын үлкейді. Әлемдегі ең үлкен әрі қып-қызыл безеу еді. Тіпті өзімнен де үлкен болып кете ме деген үрей де пайда бола бастады. Қорқынышты безеу кетпей қойды. 8 ай өтті. Санта-Клаустың жанындағы қызылмұрын Радольф есімді бұғы бар еді ғой. Өзімді тура сондай сезіндім. Ақыры анам дерматологке апарды. Операция жасайтын болса да, безеуден құтылуым керек дедім. Дәрігер безеуді үлкен ұлғайтқышпен шынымен тексеріп көрді де, меніңше бұл безеу емес деді. Не болса ол болсын, одан құтылуым керек деп ойладым. Бұл асқынып кеткен майлы без деді дәрігер. Оны кесіп немесе күйдіріп бере аламын. Алайда мұрныңда тыртық қалып қояды және ол мына кішкентай қызыл нүктеден әлдеқайда үлкен болады. Кішкентай қызыл нүкте? Оның үлкендігі соншалық ештеңе көре алар емеспін деп шамдандым. Демек өмір бойы тыртықпен қалғың келе ме деді дәрігер. Сөйтіп алып безеу мұрнымда қалды. Дұға жасаған сайын жазылып кетсе екен деп тіледім. Бірақ кейіннен сол безеудің арқасында аяқ-қолымның жоқ екені байқалмай қалатынын түсіндім. Егер адамдар менімен алысқысы келмесе өздері білсін деп шештім. Мұрнымдағы безеу әлде кімнің тым ұзақ назар аударғанын байқасам әзілдейтін болдым. Қара базарға шығару үшін жаңа мұрын өсіріп жатырмын дейтінмін. Өзімді еш ренішсіз күлкіге айналдыра алатынымды көрген адамдар қосылып күле бастайтын. Безеу деген кез келген адамда пайда болуы мүмкін ғой. Тіпті Брэд Питтте де болуы мүмкін. Кейде өміріміздегі болар-болмас қиындықты тым ауыр қабылдап түймедейді түйедей етіп аламыз. Әйтеуір бірдеңеге көңіліміз толмайды. Мінсіз жаралған адам жоқ. Бетімде кішкентай сүйел бар екен ғой, немесе көзімнің айналасына әжім түсіпті деп күйіп піспеңіз. Мұрныңыздағы безеу соншалықты үлкен мәселе емес. Өмірдің кішігірім кедергілерін әзілмен қарсы ала біліңіз. Күлкі эндорфин гормонын бөледі, сол себепті стресстің алдын алады. Бұл гормон иммунитетті нығайтады, қан айналымын жақсартады және миға оттегін жеткізеді. Жаман емес қой, иә? Күлкі адамды көрікті етеді деп айтады зерттеушілер. Бұдан асқан қуаныш бар ма?